Өткен жылы өңірде 8 мыңға жуық пәтер пайдалануға берілді. Бұл соңғы 50 жылда болмаған құбылыс. Аймақ басшысының айтуынша, биыл рекордтық көрсеткіш тағы жаңарады. Осы жылы облыста 1 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады. Ақтөбеде Хайвилл, BI Group, Базис А сынды танымал құрылыс компанияларының элиталық зәулім үйлері бой көтереді. Мы поставили перед собой задачу сдать не менее 1 миллиона квадратных метров жилья. Биыл кем дегенде 1 миллион шаршы метр тұрғын үйді пайдалануға береміз деп алдымызға мақсат қойып отырмыз. Кемі 9 мың пәтер салынады. Құрылыс жұмыстарына 90% отандық материалдарды пайдалануымыз қажет. Қазіргі таңда облыс бойынша 143 мың адам жер телімінің кезегінде тұр. Осы жылы тұрғын үй құрылысы үшін кемі 12 мың адам жер учаскесін алады. Көп және қолжетімді қағидатымен салынатын баспаналардың саны көп, құны арзан болады. Ал мұқтаж отбасылар үшін пәтердің алғашқы жарнасын қаржыландыруға қазынадан қосымша қаражат бөлінеді. Көп балалы аналар үшін пәтер алған кездегі бірінші жарнаны беру үшін, естеріңізде болса, біз былтыр өзімізге міндеттеме алған болатынбыз. Осы пәтерменен қамтамасыз ету үшін бюджеттен қосымша 2 миллиард ақша беріледі. Бүгін оны беруді бастадық. Енді соның деті бір 500 миллионы осы көппалалы алынарға жұмсалынады. Ал жастар жыл аясында 29 жасқа дейінгі жастар мен жас отбасылар 350 мың тенге көлемінде бастапқы жарна төлеп, бір бөлмелі пәтерді несиеге алады. Биыл жастарға арналып Ақтөбеде 150 баспана тұрғызылады. Оның алғашқы 50 пәтерінің кілті күні кеше иелеріне табысталды. Жастар жылында біздер үшін өте үлкен мүмкіндіктер болып жатыр. Соның ішінде баспаналы болып жатырмын. Әрине, бұндай жетістікке жетіп жатқаныма әрине өте қуаныштымын. Ең бірінші мен алғысымды елбасыма және осы Ақтөбе қаласының облысы әкіміне алғысымды білдіремін. Сондай ақ есепті кездесу барысында Бердібек Сапарбаев баспана сұрап, базынасын айтқан тұрғындарға мәселе заң шеңберінде шешіледі деді. Гүлдана Байқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.